Жалғастырамыз. Женевада Сириядағы азаматтық соғысты бейбіт жолмен шешуге бағытталған келіссөздердің 6-шы раунды басталды. Оған үкімет делегациясы мен оппозиция өкілдері қатысып жатыр. Біріккен ұлттар ұйымының Сирия мәселелері жөніндегі арнайы өкілі Стафан де Мистураның айтуынша, бұл раунд алдыңғыларына қарағанда тез өтуі тиіс. Мәліметтерге сүйенсек, кездесуде Сирияның конституциясын ретке келтірудің механизмдері сөз болады. Еліміздің сыртқы істер министрі Қайрат Әбдірахмановтың айтуынша, Женевада негізгі 4 тақырып талқыланады. Олар жаңа үкімет құру, сайлау өткізу, конституцияны реттеу және Сириядағы террорлық топтармен күрес жолдары. Сонымен қатар Женевада жиналған қақтығысушы тараптар Астана процесінде келісілген Сириядағы қауіпсіз аймақ құру туралы меморандумды нығайта түсуге мүдделі. Еске сала кетейік, 3-4 мамырда Астанада өткен Сирия келіссөздерінде кепіл мемлекеттер Ресей, Түркия және Иран елдері зорлық-зомбылықпен аймақта құндылықтарды сақтап қалу мақсатында Сирияда 4 қауіпсіз аймақ құру туралы меморандумға қол қойған болатын.